Армысыздар, құрметті көрермен, арнамыздың тікелей эфирінде футбол және екінші лига және қазір солтүстік шығыс конференциясының аясында Павлодар қаласында жергілікті Ертіс командасы Астананың As the Family командасын қабылдайды. Мінекей жігіттер жасыл алаңға шықты. Ертіс командасы қазір алаңның оң жағында, яғни ақ жейдеде, ал көк футболкада. Түйден қақпаға соққы жасау кішкене ауырлау болады, сондықтан да пас берілу керек. Сонымен Құлжанов топ тәулет асырды. Баспен қақпаға соққы, тәртіп бұзылған жоқ және гол есепке алынады бұл жерде. Арман Смайылов қазір әуедегі допты жерге қондырып. Және қазір Ертіс тағы да көзге түсті. Қараңыздаршы, матчтың енді не бәрі стратегиямыз бар дейді. Тағы бір соққы және бұрыштама болады. Бұрыштама өте қауіпті соққы жасалынды. Осы ойындағы екінші корнер. Және ой-ой-ой, қазір бос қақпа қалған еді. Бірақ СД командасының бір ойыншысы бөгет болып қалды. Мүмкіндік берген жоқ. Өте жақсы комбинация қазір. Енді қазір үшінші гол салуға. Дәл солай бұл жол Александр Бовкун көзге түсті. Александр Бовкун Арман Смайылов қалғыс айтып жатыр. Фол бар ма? Фол бұл жоқ дейді. Арман Смайылов шабылды жалғастырады. Қазір өз соққы жасау керек бұл жерде. Арман Смайылов. Есеп 4-0 және Смайылов дубль автор атанды. Бірінші таймда Ертіс командасы СДФ жетіңкіремеді. Ал қазір Ертіс командасы қазір. О! Гол! Арман Смайылов хет-трик автор атанып отыр мына жақта. Бізді фемили командасы қақпаға соққы керек енді осындай. Міне соққа бұрыштама болды. Міне осындай қазір футболшылар тағы да қарымта шабылға шығып барады. Қақпаға соққы жасап көруге болады. Және Жаслан Қайыркенов командасына пас берді. Және тағы да гол. Не деген Ертіс ойыншылар. Және қазір 7-ші гол кіретін сияқты. Иә, дәл солай 7-0 болды 59-шы минутта. Және Арман Смайылов покер жасады. Қай жүргенен барады екен, қай жүргенен шабады екен. Міне бұл тамаша мүмкіндік қой. Енді бұл жерде не пас, не соқ жасау керек. Бірақ голкипер керемет сейф жасады. Қақпаға соққы. Мінекей Тимур Носков. Табыр қауіпті сәт. Енді 8-ші гол болған екен. Гол бола ма? Иә, гол бар. Тамаша, есеп 8-0. 8-0. Екі таймда да Ертіс командасы 4-4-тен гол соқ. Бүгін өтпеді шабылдарынан. Ешқандай нәтиже шыққан жоқ. Алаңгерлердің 90 минут өте шықты. Қазір 9-ші гол кіріп кете ме екен? 9-ші нөмірдегі ойыншы шабылға шығып барып соңғы сәтте доптан айырылып қалды. Және бұрыштама болады. Иә, матч аяқталды құрметті көрермен. Қорытынды есеп 8-0. Ертіс командасы айқын басымдықпен жеңіске жетті. Сөйтіп, әзірге турнир кестесінде солтүстік шығыс конференциясында көш басына көтерілді. Командада 53 ұпай бар, бірақ әлі маусым аяқталмады. Бұл аймақта Шахтер командасы бар, сондықтан да Шахтер командасы да әлде болса көш басына көтерілетін мүмкіндікке ие болады. Қадірбек Кірмен, осылайша матч аяқталды. Келесі эфирде көріскенше аман сау болыңыздар.